Assalamu alaikum, armısızlar, barmısızlar, sport süйер қауым, міне InSport арнасында қазақ күресі. Яғни Қазақстан барысы турнирінің Тараздағы жарысына келіп тұрмыз. Бүгін сіздермен біз дәл осы эфир барысында Тараз барысын, яғни Қазақстан барысының республикалық елорда төрінде Астана күніне орай өтетін жарыста бақ сынайтын спортшының аты жөнін бірге білетін боламыз. Ендеше қазір күтейік, дәл осы ретте кімнің жеңімпаз болатыны белгілі болады. Оған дейін міне осы ашылу салтанатындағы ән би осы салтанат құрып жатқан сәт және сол шараны сізбен біз көріп отырмыз. Балуандар ортаға шыққан сәт, қазір жеребе тарту рәсімі болады. Бірге тамашалайық. Барлық балуан көз алдымызда тұр. Құрметті жарыс қатысушылар, барлық жарыс спортшылары. Бүгін біз ұлттық құрамамыздың жүлдегері айрықша орын алған қазақ күресінен Қазақстан барысы республикалық турнирінде облыстық іріктеу жарысын өткізіп отырмыз. Қазіргі таңда қазақ күресі байтақ елімізде үлкен өрлеу үстінде. Елімізде спорттың дамуына оның ішінде ұлттық спорттың дамуына айрықша көңіл бөліп келеді. Нәтижесінде қазақ күресі де күн сайынғы ие болып жаңа деңгейге көтерілді. Қазақ күресі халықаралық байқауға шығып төрт күресіміздің жыл өткен сайын қарыштық қадамдармен дамып әлемдік деңгейге көтерілгендігін зор мақтанышпен атап аламыз. Оның айқын дәлелі ретінде Қазақ күресінен өткен әлем, Азия чемпионаттары, Қазақстан барысы жарысын және Тараз қаласында екі жыл қатарынан өткен халықаралық Еуразия барысы турнирін айтуға болады. Міне бүгінгі өткізіліп отырған жарыстың ең негізгі мақсаты республикалық финалдық турнирмен облыстың құрама командасын жасақтау. Жастар арасында Қазақ күресінен салауатты өмір салтын насихаттау, жастарды патриоттық сезімге және ұлтжандылыққа тәрбиелеу. Осындай үлкен жарыстарды ауылдық және қалалық деңгейлерде өткізілді. Бүгін сол бүгінгі жарыстардың жеңімпаздары спортымызға келіп отыр. Сондықтан да ұлттық
рухты астықтатып, қайраты шыңдатып, ел елдің жастарды отан жалпыққа тәрбиелейтін бұл дүбірлі жарыстың орнын көреді. Тағдырдың спортшылар мен жаттықтырушылар бүгінгі байрамда сіздерге боз үйірме шығатын балаларға сәттілік тілеймін. Астана арқылы орналастырылған ұзақ күресін қазақстан барлық спортшыларымен жамбыл елдің іріктеу жарысына қатысты. Tekrar nazar Kazakistan Respublikası'nın bayrağına, Kazakistan Respublikası'nın diline. Сол да атыр.
Жеребе тартуу рәсми бас сөйлөшү Азбек Турзан Шамабаев өткөрдү.
Olanlar beklemeyi
таныстыруумузду одан эле жалгастыра берсек. Азыр албандар жереме боюнча алгачкы жүгү орто башкерек. Азыр албандар жайы сиздерге тамга трансляция барысында акпарат берип кетем. Алгачкы жүк бизде. Мен чатаспасам, эгер Эбукай Эбекин мен Шуал ауданынын балкуаны Дәтилбеков Бендимхан чыгуу керек. Дәтилбеков Бендимхан Шуал ауданынан спортайды жана осы эки жигитти кайсы келеси кезекте Yılda Öner Öner Barsın'ın Öner Barsın'ın da Bu mesleğinde bayağı olur. Dostlar.
Атанды финалда Қызылордалық бақанасының құрамасы Қызылордалық құрамасы 2016 жылы Бейбіт Құлбаев 3-ші мәрте осы Қазақстан Барысы атанды финалда Ерсұлтан Жұманазаровты жеңді. Оңтүстік Қазақстан облысының тумасының 2017 жылы еламан болды. Қызылорда облысының тумасы Қайраман Ерғалиев финалда Ұлан Рысқұл ұтты. Алматы облысының намысын қорғады ол кезде Ұлан Рысқұл. Ал 2018 жылы Ержан Шымкеев Қарағанды облысының тумасы жеңіске жетсе, 2019 жылы Айбек Құлмаров жеңді. Ал міне бізде қазір алғашқы жұпта өнер көрсетуде. Және бұл жерде
көрсетіп жатыр дегенді келетін болсақ, Жуалы ауданы мен Шу ауданының палуандары өзара кім мықтыны анықтауда. Және Жуалы ауданының намысын қорғаушы Әбіхай Әбікен және Шу ауданының намысын қорғаушы Әділбеков Бегімхан. Олимпиада жеткіншектерін даярлау орталығында өтіп жатыр. Бүгінгі бәсеке және Алғашқы ұпай, жамбас ұпайы Әбікенов Бегімханның орындауында. Бегімхан жайлы айтатын болсақ, Бегімхан 1987 жылы дүниеге келген өте тәжірибелі спортшылардың бірі, халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Жанала Шоқаев бақтар жаттықтырады. Шу барысы лақап аты, салмағы 95 келі. Бұл спортшының, бірақ осындай жеңіл болса да, біраз биіктерді бағындырып жүрген спортшы. Бойы 187 сантиметр. Ал оның қарсыласы Әбіхай Әбікенге келетін болсақ, 97 жылы дүниеге келген 10 жас кіші Бегімханнан бойы 185 сантиметр, салмағы 103 келі. Түкті бай лақап атымен өнер көрсетеді. Жаттықтырушысы Жанат Қанатбекұлы. Қазір аяқтан шалып жатқан сәт. Бегімхан қазір әл берер емес. Әбікенге Әбікенде әлі жеткенше қазір қарсылық көрсетуге тырысып бағуда. Аяқтан шалып көрді. Алғашқы жамбас ұпайына қалай түсіп қалған жақсы. 40 секунд уақыт бар, сол жылында Бегімханға емес Әбікенге әрекет ету керек. Тағы да қазір Әбікеннің жағаға жармасып жатқан сәті, бірақ оған Бегімхан мүлде мүмкіндік бермеді. 20 секундтар тәуекелге бару керек, нар тәуекел. Не бел, не белмеу керек. Сондықтан да Әбікен қазір аяққа секіріп көрді, бірақ бұл әдіс нәтижесіз. Ал келесі болып ортаға қазір
jam bo'lib, keyin qaraylik. Bir kim o'zlar kim o'zlar aytdi. Keyin bar kelesi bar bo'ldi. Birinchi kezakda oldi. Kelesi polvonlar o'rtaga chiqdi. Бағуда бірақ міне 1 минут 56 секунд қалды әлі бірде бір ұпай алған жоқ. Қызыл дөнеден қорғау. Топ келген қорғауға қорғау ескерту. Бұл күрескен жерде. Белгісіз Қазір әтіс жасап көрген Нұрлан, бірақ бұл әтісі соңына дейін жеткізе алмады. Береке Наурыз оған мүмкіндік бермеді. Қырғызбек Нұрлан қазір тағы да күтіп жүр Береке Наурыздың.
Bırak birike, Nauruz'u hareketinde birike bulmayalım. Yani, karşılasının mülzün şaması çıkmayı çatır. Bilektim küşü. Şalın. Kazan Nurlan Galova yetkinsiz oluda. Hazır ikinci aynalım bulacaktı.
Және Әділбеков Бегімхан мен Серікбай Сұлтан қымбатын анықталу керек. Дайын тұрсын. Қырықбай Жалғыздар қаралғанда Калинов Исмаил Шуолда. Павлодарға тапсырып өтті. Қызыл белгі болған Әділбек Бегімхан Шуолда көк белгі болған Серікбай Сұлтан Жалғыздар. Алғашқа белгі тұрған қызыл белгі болған Әділбек Бегімхан Шуолда қоңырау қаласына 95 келі. Лақаптан су басы қазақ күресінен ересектер арасында Азия чемпионатының екі дүркін жеңімпазы халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Допты жарысының қарсы қорғаны. Оның қарсыласы Серікбай Сұлтан жаттығуда қорғаны лақаптан қамақбай қала салмағы 125 келі. Спорт шебері. Жамбас Сұлтан Қабанбай лақап аты Қазбек Құрушан Әзірбайжан уақыт белгілеп қойған.
байланысты осы уақыт ішінде әдіше белдесуін өте сәтті өткізген және бірінші белдесуінде Шу ауданының балуаны Әділбеков Әбіхай Әбікенді жеңген еді. Екінші ескерту алды қазір Сұлтан. Тараз қаласы мен Шу ауданының қазір балуандары шығып Мозгілемге және ол кім болады екен? Халилов Исмаил көк белбеуде, қызыл белбеуде біздегі Ғалымжан Қырқыбай бұл 2021 жылғы күміс жүлдегер атанған болатын. Қазақстан барысында және бірінші рет қатысып финалға шыққан еді.
сол секілді бүгін Айбол Айтбек те шығу керек, бірақ ол жай жарақатына байланысты шыға алмады. Қола жүлде көре атанған болады ол Барыстың. Ал жаңа өзгертіп жылған Ерболұлы Абай былтырғы жарыста үшінші орын алған еді. Таза жеңіске қол жеткізді. Бізге тұрпай Ғалымжан енді келесі кезеңде жаңағы жеңіске жеткен Серікбай Сұлтанмен кімдікті анықтайды. Тұрпай Ғалымжан айтты ғой, өткен жылы және Тұрпай Ғалымжан жайлы тағы да ақпаратымызды айта кетсек деп отырмыз. Тараз қаласының осы 1997 жылы дүниеге келген, бойы 189 сантиметр, салмағы 150 келіге. Сонда қазір Сұлтанға осы салмағы пайдаланып өту келесі жарыста оңай болмайды. Дайындалуда, бірақ оған оңалбай Жұматұлладан мүмкіндік бермес тумасы. Оңалбай Жұматұлла ал әзірбайжан ерасыл мерке ауданының тумасы екенін айта кетейік. Әзірбайжан ерасыл 1998 жылы дүниеге келген, бойы 105 сантиметр, салмағы 111 келі, лақап аты Толағай, спорт шеберлігінен үміткер. Ал қазір оның қарсыласы Оңалбай Жұмадұллаға келетін болсақ, 2000 жылы дүниеге келген, 22 жастағы палуанның бойы 185 сантиметр, салмағы 90 келі. Көктерек барса лақап аты спорт шебері Жұмабаев Ерасыл тұрады. Ал
Әзімхан Ерасылды Жан Босынов баптер жаттықтырады. Қазір Ерасыл әтші соған мүмкіндік берер емес қарсыласқа. Ал Ерасылды қазір алып ұруға тырысып жатқан Оңалбай Жұмадолла. Әтісін соңдарын жеткізе ала ма? Енді тасқын ұстады, аяқтан үлді. Жұмадолла. Әтісін нәтижесіз көрістер. Екі қалуатында орта қалып келді қазір. Оңалбай көбірек қимылдауда, белсендірек әрекет етуде қарсыласқа қарағанда. Тамаша! Керемет! Жартылай жеңіс қазір. Назарына шығыс барысын ұсынған болатынбыз. Дәл осы спорт арнасында онда балуан белдесіп бірін-бірі жеңе алмады. Ұпайлар тең болды. Қоян қолтықта да жеңіске жете алмады. Сөйтіп кілемнің үстіне таразын алып шықты. Сөйтіп таразын алып шығып салмағының жеңілдігінің арқасында бір балуан екіншісінен басым түскен болады. Яғни бұл екіден бірінші финалда болды. Елдар Бейсенбаев пен Тарбағатай ауданының тумасы Ерасыл Қайырбеков шыққан еді. Күршім ауданының тумасы. Сол жерде Елдар Бейсенбаев салмағы жеңіл болды да таразда финалға жолданды. Бұл жартылай финалда болған жағдай. Көріпсіздер, осындай қызықтар болады. Қазақ барысында жалпы ал Елдар Бейсенбаевтың салмағы бір күн бұрын салмақ өлшеу рәсімінде 93 келі болған еді. Ал оның қарсыласы Ерасыл Қайырбековтың салмағы бір күн бұрын салмақ өлшеуде 92 келі болған. Ал керісінше ертесіне финалда міне Елдар Бейсенбаев қарсыласына қарағанда жеңілірек болып шықты да. Жеңіс шығып алып кетті. Жамбыл барысында көреміз. Оңалбай Жұмадолла қазір қарсыласқа мүмкіндік беріміз, бірақ минут уақыты бар қазір. Әзімхан Ерасылдың дәл үстін тұста қарсыласқа әдіс жасауға. Бірақ Әзімхан Ерасылға қазір әдіс жасау керек. Жоқ, жоқ, оңалбайдың бұл әдісі тағы да соңына дейін жетпеді. Тамаша!
әдемі әрекет жасады. Қолына жарақат алып қалған секілді қазір. Ирас. Ол Роман қой Жұмадулла меніңше жеңіске жетті 38 қалғанда. Жеңістің атласқа бермейді енді. Көрсетіп. Тағы да қайталап көреміз. Жоқ, өкінішке орай бұл жерде көре алмай қалдық. Қолын қалай қап қойған. Дос. Палуандар
кім болды? Міне, құрметті Şerhan belgesip jatkan sekildi. İki üde Sarısu Aldanlı palvandarı. Bu palvandar jayla ayta getsek. Körürmen nazarına Айтқұлов Әміржан 2003 жылы дүниеге келген, Жақсыбеков Шерхан 1999 жылы дүниеге келген. Әміржанның бойы 185 сантиметр, Шерханның бойы 77 сантиметр. Салмағы, бірін салмағы 95, екіншісі. Сарсу барысы Әміржанның лақабаты, Көкжал Шерханның лақабаты. Әміржан спорт шеберлігіне үміткер, ал Шерхан спорт шебері. Тәттібаев Бақытжан Тәттібаев Бақытқали жаттықтырады Әмірханды, Әміржанды, Шерханды. Шерханды да Тәттібаев Бақытжан жаттықтырады. Екеуінде жаттықтырушылар бір. Солай сонда соқыр жеребе қазір өспірдей сарысы болғанын балуан бір-біріне басласа тандырып қойып отыр. Жартылай жеңіс баймен қазір көп белбеудегі балуан алда тұр. Бір жарым минут қалған кезде белдесудің аяқталуына. Әтші саялар емес. Шерхан да, Әміржан да. Және Шерхан қазір жеңіске жетуге жақын. Жартылай жеңіс ұпайымен. Тамаша қазір әтші сұрпа әрекет етті Шерхан, бірақ бұл әтші нәтижесіз. Сол
Жақсыбек Шерхан жартылай жеңіс ұпаймен келесі кезеңге өтті. Жақсыбек Шерханның қарсыласы енді Ербол Абай болады. Келесі кезеңде ал әзірге біз Азат Рысбек пен Жуал ауданының балуаны Бескемпір Айдардың күресін көруіміз керек. Бескемпір Айдар Талас ауданының тумасы. Бескемпір Айдар көк белбеуде, ал Рысбек Азат қызыл белбеуде өнер көрсетуде. Бескемпір Айдарға келетін болсақ, балуан 1998 жылы дүниеге келген. Ал Рысбек Аян Лахабаты жас қыран спорт шебері Қанаев қуат жаттықтырады Рысбек Азатты. Ал оның қарсыласы Бескемпір Айдарға келетін болсақ, Талас ауданының тумасы, 1998 жылы дүниеге келген, бойы 180 сантиметр, салмағы 91 келі. Лахабаты Талас барысы және Белқожа Ердос жаттықтырушысы Бескемпір. Бескемпір Айдардың қазір Рысбек Азатқа қарсы бар әрекетін салмаған. Рысбек Азат сәл ауыр қарсыласқа қарағанда 98 келі дедік, ал оның қарсыласына келетін болсақ, Бескемпір Айдардың салмағы 91 келі. Айдар да, Азат да қанша белсенгенмен бір ұпай алар емес. Екі барысы, екінші шығыс барысы болады. Енді міне Тараз барысы көрсетіп отырмыз. Алда Шымкент барысын
көрсөтөмүз деген жоспарыбыз бар. Сол секилде тагы не айтууга болот? Тагы бизде силерге беретин ахпарат бул буган дейин кай калаларда дәл ушундай жарыстар өттү дегенге және ол жарыстар қайда өтті дегенге керек болсақ Қазақстан барысы іріктеу кезеңі өңір өңірлерде ең бірінші 30-шы сәуір мен 1-ші мамыр аралығында Талдықорғанда өтті және одан соң Атырауда өтті 2-ші мамыр күні Шығыс Қазақстанда өтті 2-ші мамыр күні сол секілді Қызылорда облысында өтті 3-ші 5-ші мамыр аралығында Қарағанды облысында өтті Қарағанды барысы анықталды 3-ші мамыр күні 5-6 мамырда Батыс Қазақстанда болды Ақсай қаласында сол секілді Ақмола облысының барысын анықтадық 6-шы мамыр күні Көкшетау қаласында Маңғыстау барысын Ақтау қаласында анықтадық Солтүстік Қазақстан облысының барысын Петропавл қаласында анықтадық Павлодар облысында Павлодар қаласында 11-ші 12-ші мамыр күні өтті өтуде сол секілді Жамбыл облысында өтіп жатыр міне көріп отырсыздар Ақтөбе облысында Түркістан облысында Алматы қаласы бар Шымкент қаласы және Қостанай қалаларында өтеді және Нұр-Сұлтан қаласында осы Қазақстан барысы жобасы өтуі керек. Соңғылардың бірі болып өңірдек, содан соң республикалық байқаудың жеңімпаздарын анықтайтын боламыз. Bağlandı. Hazır. Koyan koltuk bir de suge baradı mı? Kalayız. Bir de suyumuz. Biskin bir aydar da. Hazır mı ne? Arttan ötüp gitti de. Әдісі оңдан етік салама 25 секунд бар жоқ. Сәл ғана қалды қазір артқа қарай өткізіп алған. Құлабын көріп жерге жата кетті. Өспек қазір Бұл әдісте сапасыз болып есептелді. Ortada bir komanda.
мухият айтып сөйлөшөт болот. Сонун көрөйүк, азыр айтып кой, бизген пайдасы. Айдар Таластын туумасы, Рысбек Азат Жол ауданынан. Оян колтук белдесүү жүрүп жатыр. Эмдис жасады жана Карсетске өзүн салып кетти. Рысбек Азат азыр байкамай калды. Калайча бизген бир Айдардын Karsat'ta çıkmagan. Azat hareket etti. Ya hareket etti. Biski Brighter korkuştur. Yüzünü karşı koldan kötü. Birinci Azat'ın ayaktan şalam degen tüsta. Azat'ın ayağını şalayın deyip jatkan yerinden ayağını köterip kaldı da. Aydar karşılaştı. Üstüne jata kettı. Tamaşa ats qoldandı. Qoşlayça Miskin Fighter kiles kesenge ötüp otur. Endi bizde Rıspay Ayan Talas avdanının turması jäne Birki avdanının turması Turgunaliyev Jambıl çıkıp kerek. Çıkıp kerek dep çıktı. Салмағы 97 келі. Лақап аты Тарас Арланы. Талас Арланының бапкері Бекұзақов Бауыржан. Ал қазір біз Рысбай Аянның қарсыласы жайлы айтатын болсақ, оның қарсыласы Мерке ауданының тумасы Тұрғыналиев Жамбыл. 1996 жыл не келген бойы 185 сантиметр салмағы 147 кел. Мерке барсы лақап аты спорт шебері Жанбосынов бақтырды. Және бұл жұптың фавориті де дәл өзі Тұрғыналиев Жамбыл екені сөзсіз. Қарсыластан бұл палуанның салмағы 50 келіге ауыр. 50 келі. Артық салмағы бар 50 келілік қаппен есептейтін болсақ және жартылай жеңіс ойын алып кетті қазір ол Баяянға қарсы белдесуде. Аянға қарсы, ал Аянның өзін керісінше алып ұрды қазір. Осылайша өкінішке орай, Аянның өкінішіне орай бұл күрес аяқталды.
жоқпыз ба, иә. Екі жартылай жеңіс. Жамбыл жеңіске жетті. Енді Бескенді Айдармен кім мықтыны анықтайды? Талас аудандық тағы бір таластық қарсыласпен шығады. Жаңа Рысбай аят тұрса, Талас ауданының тумасы енді Бескенді Айдарға қарсы қандай әрекет қылады екен? Тұрғыналиев жамбылдың таластық қос балуаны салмағы тым жеңіл. Sultan мен Қырықбай Ғалымжан осы көлемде кім мықтыны анықтауға кірісіп кетті. Және Қырықбай Ғалымжан бүгінгі осы жамбыл барысында өтіп жатқан жарыстың жамбыл өңіріндегі басты фаворит екені белгілі. Сондықтан қазір сенің өз ұлтаңа болмай болмайды тағы да сарапқа салатын палуандарды көріп отырмыз.
Мұратулла, Мұратулла, оның қарқасы 45 мұрға бағдар Қашқанбыл ауданы. Ескерті, екі балғанға да, 45 мұрғанға да, қазір Омалбай Жұрмадуллаға да ескерті берді. Бір-біріне салмақтарда шамалас байқап отырған боларсыздар. Екі балуанның және Қырсыбек Нұрланның салмағын дәлме-дәл салмағын айтатын болсақ 98 келі. Қырсыбек Нұрлан, ал оның қарсыласы салмағы 90 келі. Жұмадулла қарсыласы қарсыласы 8 келіге жеңіп 2000 жылы дүниеге келген Оңалбай Жұмадолла, Қырғызбек Нұрлан 2001 жылы дүниеге келген. Міне қазір биылғы бұл балғандар тәжірибе жинап жатыр десек, келесі жылғы Қазақстан барыстарында дәл бұл балғандардың тәжірибесі арта түсетіні белгілі, салмағы да арта түседі. Сол кезде Тараз топырағындағы Қазақстан барысы жобасының іріктеу кезеңінде қана қалды. Бүгінгі ширек финалдық екінші кездесуде. Бірақ әзірге байқап тұрған болсаңыздар, Оңалбай Жұмадолла мен Қырғызбекнің бір-біріне теңдей қарсылас екен байқалып тұр. Бірде бір ұпай жоқ әлі. Altyazı M.K.
Жүрсің
Aydar'dan boyu 180 santimetre. Talas barısı men Mirke barısı. Anıtılda jene Jambılda sport çöver degen atak var. Al Aydar'da oraya atacak. Bir koca Erdos Altay'da Biskin Aydar'da. Al onun karşısı Tumariyev Jambılda. Jambılda'nın bakmırgen Jambılda.
алғашқы белдесуін Халилов Исмаилға қарсы өткізді. Исмаилды жеңді. Содан соң екінші белдесуінде Серікбай Сұлтандықты және жаңа Серікбай Сұлтанды тұрғаннан кейін Тұрғанбай Ғалымжан салмағы 27 кг.
Құрманбай Жұматұлланың салмағы 90 келі бар болғаны. Ал 40-бай қалдыжаны. Жоқсы 40-бай қалдыжаны салмағы 40 келі. Тіпті 61 келі алмаштық бар. 61 келі. 40-бай қалдыжаны бойы 189 сантиметр. Құрманбай Жұматұлланың 185 сантиметр. Және бұл жүрді Жұматұллаға да бәрекелді десе. Var çatısı. Karşılaştık takımın oturmak müşkü bir kalıp canı. Ama yemez. Var çatısı. Bana da Қазақстан
Республикасы жастар арасында жеңімпазы, Қазақстан Республикасы ересектер арасында жобаның жеңімпазы спорт шебері. Қызыл белгіге қойылған Ерболұлы Абай. Оның қарсыласы Тұрғын Әлиев Жамбыл 1996 жылы туылған Тұрғын Әлиев Жамбыл. Тұрғын Әлиев Жамбылға келетін болсақ, міне Тұрғын Әлиев Жамбыл. Сантиметр салмағы 147 келіп, екі балуанның салмақтары бір-біріне келіңкірейді, алдыңғыларға салыстырғанда е, Жамбыл 147 келі, Абай 129 келі, 18 келі айырмашылық бар. Жеңгені финалға шығады қазір. Барынша тұрсып бағуды қазір қарсыласыға әдіс жасағысы келіп, сәл-сәл шейін кіріп барады. Бірақ бұл түрде Жамбыл ба мүмкіндік бермес және әдемі әрекет жасады. Мүмкін шүкірі бұл әдісі нәтижесі сапасыз болды. Отхан Павлова Байқаласа бүгінгі Жамбыл облысының іріктеу барысында тұрсынға шығып, шілде айында өтетін Астана қаласында. Тағы да Жамбыл әдіс жасады. Осылайша жартылай жеңіс. Жартылай жеңіс. Thank you.
әдемі болды. Және таза жеңіске айналды. Екі жартылай жеңіс. Осылайша Тұрғыналиев жамбыл жеңіске жетті. Біраз күш жұмсады. Финалда жолдың алды. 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 Финалда жолдың алды
ұлдардың мүшіріп өткен жолын айтайық. Тұрғын Әлиев, Жамбыл, бірінші белдесу, Рысбай аяғына қарсы ұтылды, Талас ауданының балуанын ұтты. Содан соң Бескемпір Айдарға қарсы шықты, Талас ауданының тағы бір балуанымен. Сөйтті де Бескемпір Айдарды жеңді. Содан соң жартылай финалда Ерболды Абаймен шықты да, оны жеңіп финалға жолдамады. Ал Қырықбай Ғалымжанға келетін болсақ, бірінші белдесу Қалиев Исмайлға қарсы ұтылды. Шуалданның балуанын ұтты да, одан соң екінші белдесуін Серікбай Сұлтанға қарсы ұтылды. Серікбай Сұлтанды да жеңді. Ол болма еш кейінгісі жеңді. Албай Жұматулламен шықты жартылай финалда, және Албай Жұматулладан жеңді. Албай Жұматулланды жеңді. Осылайша финалға жолдамады. Бірақ жартылай финалда Қырықбай Ғалымжаннан жеңілді. Ал қазір ола жүлде үшін, яғни үшінші орын үшін белдесу керек. Ерболды Абайға келсек, Ерболды Абай Ақберді Әлиханды ұтты. Қырғызбек ауданының палуанын. Одан соң Жақсыбеков Шерханды жеңді. Сөйтті де Әлиев Жамбылмен жартылай финалда жолығып, бұл жеңіліс тапты енді қазір көрейік. 20 секундтай уақыт қалды. Үшінші орын үшін балуандар шықты.
Жарақатына байланысты 3-ші орынды көрсетуге шықпады. Және осылайша Болмалбай Жұматұлға 3-ші орын иегері атанып отыр. Білмедім енді мен бағана жарақат алып қалған Абайды көрмеген едім. Бірақ менің ойым енді бұл Абай былтыр 3-ші орын алды ғой. Былтыр 3-ші орын алды. Биыл 3-ші орын шықпай отырған себебі республикалық жарысқа жолдама алмайды. Мен бүгінше үшінші орын алған палуандар бірінші орын мен екінші орын ғана жолдама алады. Сондықтан бұл жерде ақыры жолдама жоқ. Былтыр алған жүлдені алмай ақ қояйын деген секілді. Ал міне қазір енді финалдық күресті көретін боламыз. Тұрғынали Жамбыл мен Қырықбай Алымжан Тараз қаласы мен Мерке ауданының палуандары кімді анықтайды. Лапа-лапа, нервы, паса, а на спортивы.
Қазақстан президент Жерхан Шастарға Қазақстан Республика чемпионатының Айтшаса көрген Қалымжан бірақ бұл айтысы нәтижесіз. Былтыр айтты ғой, бұл жерде Қырықбай Қалымжан финалға шыққан еді. Енді Қалымжан мүмкіндік беріп жатқан жоқ. Қазір қарсыласты тас қылып ұстап алған. Екі палуанды да бір-біріне сай деп айттық. Екі палуан барынша тырысып бағуды. Бүгінгі сайыста жеңіске жетуге Қырықбай Қалымжан 151 келі салмағы. Ал оның қарсыласы Жамбылға келетін болсақ, Тұрғыналиев Жамбылдың салмағы 147 келі. 4 келі айырмашылық бар. Екі спортшының жасында екеуі бір-бірімен жас шамалары келеді. Ғалымжан 25-те 1997 жылы дүниеге келген. Ал оның қарсыласы Жамбылда 26-да. Ғалымжан 4 келіге ауыр салмағы және қарсыластан 4 сантиметрге бойыда ұзын. Әулиета барысы лақабаты Ғалымжанның, Жамбылдың лақабаты Меркі барысы. Екеуі де спортшы бір. Жамбылдың жаттықтырушысы Жанқосынов Бақберген, ал Қырықбай Ғалымжанның жаттықтырушысы Ақбергенов Бақтияр. Жартылай жеңіске Ғалымжан мүлдем мүмкіндік беріп жатқан жоқ. Қарсыластың екі қолынан білегінен ұстап алған болды. Мына қолынан ұстайды.
Сонымен жартылай жеңіспен осылайша Қырықбай Ғалымжан Жамбыл Барысы атанып отыр. Осылайша Ғалымжанды құттықтаймыз. Былтыр күміс жүлдегер атанды, екінші орында қанағат тұтқан болатын, финалда жеңіліп. Ал бүгін міне Жамбыл өзі әдіс жасаймын деп өзі қарсыластың әдісіне түсіп қалды. Осылайша жартылай жеңіс ұпайымен Қырықбай Ғалымжан Жамбыл Барысы атанып жеңімпаз атанды. Екінші орын Тұрғыналиев Жамбылда, Меркі Барысы, үшінші орын Оңалбай Жұмадұллада. Қазір енді марапаттау сәті басталуы керек. Бірге тамашалайық. Биыл елордада өтетін Қазақстан барысында өте бір тартысты, сондай қызықты бәсеке өткелі тұр. Және сол республикалық сайыста Қырықбай Ғалымжан мен Тұрғыналиев Жамбыл басты фавориттердің қатарында болатыны өзім сеніп отырым, сөзсіз. Ал өткен жолы біз сіздерге Инспорт арнасында шығыс барысын көрсеткенбіз. Онда финалда Елдар Бейсенбаев Әсет Ахметжановты жеңді, сөйтті де шығыс барысы атанды. Демек шығыстан Елдар Бейсенбаев пен Әсет Ахметжанов финалға жолдам алса, Тараздан міне Қырықбай Ғалымжан мен Тұрсын Тұрғыналиев Жамбыл жолдам алып отыр. Сол секілді біз өткенде сіздерге Маңғыстау барысында көрсеттік. Және Маңғыстау барысында өте тартысты өтті. Және шынтақ тіреп жарақат алып қалған сәті, осындай сәттерде шынтақ тіреуге болмайды негізі. Марапаттау сәті басталатын кезге де келіп қалды. Thank you.
Бұл жаңағы Жамбылдың жеңіске жеткен сәті бүгінгі белдесуді осылай бастаған Аян Рысбай тұтқан болатын Жамбыл. Міне Жамбылдың қарсыласы қалай шалып шыққанын көрдіңіздер. Тамаша әдіс қолданып бітті. Қарсылас аяғын шалып көтерді де белдесуде топ өткізіп өзінің астына салып алды. Абаймен жартылай финалдық күресін көріп отырмыз. Ерболұлы Абаймен болған алғашқы әрекет сәтсіз болған, одан кейін осылайша жартылай жеңіс ұпайын алды екі рет. Міне, көріп тұрсыздар, Жамбылдың Абайды қалай алып тұрған. Жүлденің егері Оңалбай Жұмадолла Мойынқұм ауданының палуаны қола жүлдеге қол жеткізді. Тұрғыналиев Жамбыл, Америка ауданының палуаны күміс жүлдені алып жатыр. Жас жігіттер. Бір бар болғаны, Тұрғыналиев Жамбылдың 96 жылы туылған еді. 1996 жылы салмақ 147 келіп, бойы 185 сантиметр. Және Қырықбай Ғалымжан 1997 жылы дүниеге келген, салмағы 151 келі, бойы 189 сантиметр.
Жамбыл Барысының жеңімпаздары сіздерді көрсетіңіздер. Тамаша белдесулерді көрдік, тамаша әдістерді көріп, керемет күрес болды. Және шын мықты жеңіске жетті. Осылайша біз бүгінгі InSport арнасындағы трансляциямызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.